Бил Астана қаласына 1 триллион 140 миллиард тенге инвестиция тартылды. Бұл көрсеткіш былтырғымен салыстырғанда 16% жоғары. Бүгін шахар басшысы Жеңіс Қасымбек президентке әлеметтік экономикалық даму жөнінде есеп берді. Оның айтуынша, жаңа оқу жылына жоспарланған 24 мектептің 15-і пайдалануға берілді. Оның ішінде 9 білім ошағы жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында бой көтерген. Жаңа жылға дейін 4,5 мыңға жуық орынды қамтамасыз ететін 6 студенттік жатақхана салу жоспарланған болатын. Бүгінде оның 4-еуіне студенттер орналасқан. Одан бөлек елордада 170-ке тарта аула мен қоғамдық кеңістік қабаттандырылып, 70-тен астам көше жөндеуден өткен. Сондай-ақ миллион түп ағаш пен жасыл желек егу жоспарланып отыр. Қасым-Жомарт Тоқаевқа жылу маусымы жайлы да баяндалды. Президентке жылыту маусым бойынша есеп бердім. Негізгі нысандар бәрі штатты режимде жұмыс істеп жатыр. Қала қысқа дайын. Сонымен бірге президент қаланы абаттандыру, көгалдандыру және ары қарай да негізгі нысандарды даму бойынша тапсырмаларын берді.